Ағымдағы жылы қаламызда алғаш рет бастау жобасы өз жұмысын жандандырып, кәсібін бастағалы жүрген азаматтарымызға таптырмас мүмкіндік сыйлады. Наурыздың 14 мен сәуірдің 15 аралығында болып өткен оқулар барысы аяқталып, арнайы курс тыңдаушылары қалалық комиссия алдында өз жобаларын қорғауда. 16 проектов по животноводству, то есть они будут финансироваться через... Бүгін қорғалатын жобалардың басымы мал шаруашылығына байланысты. Мұндай бизнес идеялар ауыл шаруашылығын қолдау қоры тарапынан қаржыландырылады. Ал екінші бағыт қайтарымсыз гранттық негіздегі бағдарлама. Онда жеке кәсібін ашам немесе өз бизнесін заңдастырам деуші азаматтарға 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде қаражаттар беріледі. Тағы бір айта кетерлігі, бұл жоба қаламызда алғаш рет ұйымдастырылғанына қарамастан, курстарды бітірген барлық 27 тыңдаушылар өз жобаларын әзірлеп арнайы комиссия алдында қорғауда. Бұл дегеніміз жоғары көрсеткішті есептеймін, деді үйлестіруші. Арнайы құрылған комиссия мүшелері алдында бастау мектебін аяқтаған жерлестеріміз түрлі бағыттағы жобаларын қорғады. Кәсіпкерлік негіздерімен бизнес жоспарды құрудың қыр-сырын үйреткен оқулар барысы теориялық және практикалық тұрғыда ұйымдастырылған көрінеді. Осылай деп мәлімдеген бизнес-тренер берілген мерзім ішінде барлық ақпараттарды игеру мүмкін болғанда алға тартуда. Все нас слушали, прошли все полностью 12 модулей обучения. Біздің барлық тыңдаушыларымыз оқудың 12 модулін толықтай игерді. Кәсіпкерлік саласын таңдаудан бастап, көпшілік алдында оны қорғауға дейін үйренді. Мұның барлығы бизнес жоспарды құрғанда өте маңызды. Әрбір бизнес жобалармен жеке-жеке жұмыс жүргізіліп, әрбір жоспар жекелей талқыланды. Енді көріп тұрғандарыңыздай, тыңдаушыларымыз өз жобаларын қорғауда, деп отыр маман. Арнайы комиссия мүшелері тарапынан кең көлемді қарастырылған 27 жобалардың барлығы да қолдауға ие болған жайы бар. Бұл көрсеткіш тек бірінші кезеңнің нәтижелері. Бұл сертификаттар біздің оқырмандарға қандай мүмкіндіктер береді? Біріншіден, ол осы сертификаттар арқылы олар мемлекеттік бағдарламаларға қатыса алады. Яғни, несие жөніндегі ең төменгі пайыздық несиелерді алуға мүмкіндіктері бар, және де мемлекеттік гранттарға қатыса алады. Ал осы оқулар барысын қорытындылаған арнайы кездесу апта соңында ұйымдастырылды. Оның барысында барша қатысушыларға бастау мектебін аяқтаған жөнінде сертификаттар салтанатты түрде табысталды. Осы құжаттың көмегімен енді кезекте жерлестеріміз өз кәсібін дамытып, өңіріміздің бизнес саласын дамытуға атсалыспақшы. Біздің мақсатымыз сол мал шаруашылығын өсіріп, болашақта осы Степногорск қаласын ет өнімімен, сүт өнімімен толықтай қамтамасыз ету. Айта кеткен жөн, соңғы бірнеше жыл ішінде қолдану аясын кеңейткен бастау жобасын өткен жылы Ақмола облысы бойынша 700-ден астам азаматтар аяқтап, жалпы сомасы 1,5 миллиард теңгені құрайтын жобалар іске асырған. Тағы бір ескерерлік жайт, бастау жобасының екінші кезеңі сәуір айының соңына жоспарланып, онда тағы да 30-ға жуық азаматтар арнайы оқулардан өтетін болады.